Елімізде жалпы халықтық референдумның өтуіне санаулы күндер қалды. Осыған орай бүгін қоғам қайраткерлері мен кәсіпкерлер конституцияға енгізілетін түзетулерге жеке-жеке тоқталды. Басқосуға қатысқан өнер қайраткерлері ел өміріндегі өзгерістерге қоғам түгелдей атсалысу керек деген пікірде. Референдум жалпы әр мемлекетте болады. Ол 20-30-50 жылда бір рет болуы мүмкін. Себебі біз қазір жаңа Қазақстан құрамыз деп отырмыз ғой. Сондықтан президентіміз осындай өзгерістер ұсынды. Осыны халыққа түсіндіруіміз керек. Президентіміз өзі үлгі көрсетті. Ешқандай туыстары, командасы, жақындары өзімен бірге жұмыс істемейді. Бәріне тоқтап салды. Яғни осының бәрін осы облыстың әкімі, министрлер, командасын жан-жаққа апармау керек. Міне, кім істей алады, кімнің қолынан келеді, кімнің қабілеті бар, ол қай жақтың адамы, оған байланысты емес. Міне, осыны үлгі алу керек.